Саламатсыздар, құрметті студенттер. Бүгін біз қарастыратын тақырыбымыз ол ғұн үйсін және қанлы археологиясы. Жоспар бойынша бізде 3 сұрақ қарастыратын боламыз бұл тақырыпта. Яғни біріншісі ғұндар археологиясы, екіншісі үйсіндердің археологиялық ескерткіштері және үшіншісі қанлардың археологиясы болып табылады. Яғни біздің бірінші мыңжылдықта қазіргі Моңғолия оңтүстігінде Ордостан Каспий маңына дейінгі Орталық Азияның жалпы Улан Байтақ кеңістігі шығу тегі мен этникалық құрамы жөнінен әртүрлі тайпалар мекендейді. Шаруашылықтың біртіндеп дамуы, тұрмыстың біршама ортақтығы, этникалық жақындық, саяси тәртіп факторлары Орталық Азияда бірқатар мемлекеттер мен бірлестіктердің құрылуына әкеліп соғады. Солардың бірі Хунну мемлекеті. Яғни біз айтып отырған ғұндар. Біздің заманымызда бұрын 3-ші ғасырдың соңында Қытай дерек көздерінде пайда болған Хунну, яғни ол Қытайлықтар оларды Сюнну атауы шығу тегі әртүрлі тайпалардың біріктірген және өз билігін тынық мұхиты мен солтүстік Қытайдан Алтай мен Жетісуға дейін, ал кейінірек одан әрі батысқа да ара тұра таралып отырған саяси құрылымға қатысты болады. Хунну, Сюнну этнонимінің мазмұны мен нақты қалай айтылатыны әзірше айқын емес. Зерттеулердің көрсетіп отырғандай, ежелгі қытайлық транскрипциясы гректер мен ертедегі орыс жылнамаларын фруна, яғни труна деп айтады. Трил сол кезге әкеліп сол тілмен жақындастырады. Трун және ғұн терминдері түрлі аудандарда болған бір этносаяси бірлестіктерге қатысты қолданылады. Хуннулардың жоғарғы билеушісі Қытай деректерлерінде шаньюй деп аталады. Ғұндар жалпы Байкалдан Тибетке, Шығыс Түркістаннан Хуанке өзеніне дейінгі жерде мемлекеттерін құрады. Қытай деректеріне қарағанда тұрақты ғұн әскерінің саны 300 мың болған. Муде қайтыс болғаннан кейін өзара қырқыс басталады. Яғни ең біріншісі жаңа Шаньюй айтып отқан Муде Шаньюй болып табылады. Яғни ол Хулагу кезінде біздің заманымызға дейінгі 47 жылы ғұндар оңтүстік пен солтүстік болып екіге бөлінді, тарихтан білеміз барлығымыз. Ол оңтүстік ғұндар, яғни Қытай бодандығын қабылдайды, ал солтүстіктілер Орталық Азия тайпаларымен одақтасып, біздің батысқа келеді. Сол батысқа келіп өз тәуелсіздіктерін сақтап қалған болатын. Жалпы ғұн тайпаларының шығыстан батысқа қарай жылжуы біздің заманымызға дейін 2-ші ғасырдан бастау алады. Біздің заманымыздың 4-ші ғасырына дейінгі созылған, яғни тарихта бұл жылжу халықтардың ұлы қоныс аударуы деп атайды. Әсіресе Қазақстанға үлкен әсерін тигізген жергілікті Сақ, Юэйджи, Үйсін, Қанлы сияқты тайпалардың шығысқа батысқа қарай орын ауыстыру болып табылады. Ғұндар Еділден өтіп алдарына сармат алаңдарды сала отырып Еуропаға енеді түбінде. Енді азиялық ғұндары еуропалық жазбаларда ғұндар деп атала бастайды. Яғни осы біздің қазіргі көбінесе қолданылатын осы сөз ғұндар деп атаймыз. Олардың Дунайдан Дунайға дейінгі ежелгі готтарды Дунайдың арғы жағын ығыстырады. Кейінгі готтар, яғни готтар деп атағанымыз өздеріңіз білетін ол герман тайпалары және остготтар, олар шығыс готтар болып табылады. Осы ғұндармен одақтасуға мәжбүр болады. Ғұндар Керч бұғазы арқылы өтіп Босфор патшалығын талқандайды. Бүкіл Қара теңіз жағалауынан Днестрге дейін аралықты ғұндардың қол астына көшеді. 376 жылы ғұндар Рим мен Персия шекарасына тақап келеді. 5-ші ғасырдың 30 жылдары ғұн патшасы Румынияның және Венгр жерінде мемлекет басына келген бастап мемлекет күшейіп әлемге әйгілі болады ғұндар. Ғұндардың патшасы біздің көріп отырғанымыздай барлығымыз білетін ол Аттила. Ол ары қарай өзінің мемлекетін нығайту мақсатында Рим империясына қарсы күреседі. Рим империясы әскерлері мен 250 мың Аттила әскерлері арасында Шалон қаласы түбінде шайқас болады. Олар Рим империясының кейбір аудандарына басып алып 6-шы ғасырда Еуропада Аттила бейнесі кескінделген алтын күміс ақшалар шығарылған. Жалпы ғұн дәуірінің ескерткіштері біздің заманымызға дейін 2-ші 5-ші ғасырларда солтүстік Қытай мен қиыр шығыстан бастап Дунай Карпат өлкелеріне дейінгі аралықтағы орналасқан қоныстар, обалар, ғұрыптық құрылыстар, металл өндіру орындары және кездейсоқ табылған көмбелер мен жекелеген заттардың осы аралықты ғана қамтиды.
Яғни ғұндарды зерттеу жұмыстарын бір ғасыр бойы Азия мен Еуропаның ондаған ғалымдары қатысады. Алғаш рет 100-ден астам обаны Байкал сыртында, яғни Бурятия жақта 19-шы ғасырдың соңында сонда зерттеген оны Талка Гринцевич қазат. Мұнда 1924-25 жылдары яғни Козлов экспедициясы солтүстік Моңғолиядан Ноын Ула үлкен обаларын зерттегеннен ғұн мәдениетін осы әлемге алып келеді. Жалпы мұндағы ғұн ескерткіштері біздің заманымызда бұрын екінші және біздің заманымыздың 5-ші ғасыр аралығында қамтиды, яғни Суджа Дересту деп екі мерзімдік топқа бөлінеді. 20-ші ғасырға жуық қоныс мыңдаған оба тіркеледі сол кезде. Бірнеше қоныс пен 900-ге жуық оба қазылады. Бурятиядағы Селенга және өзені бойына қазылған Иволга қалашының маңызы зор. Мұнда орташа аумағы 5-4 метр, балшық қабырғалары төбесі екі қанатты ағаш шатырмен жабылған 54 үйінің орны анықталады. Қабірлер ұзынша пішінде қазылған, мүрделер ағаш табытқа салынып, басы солтүстікке қаратыла 1-2 метр тереңдікке жерленген, ал үлкен обаларды ағаш табыт бөренеден жасалған қима ішіне салынған. Қабірдегі заттар арасында Қытай бұйымдары мен айна теңгелер жиі кездеседі, және олардың ескерткіштерін уақытын анықтауда үлкен мәні бар, яғни Ноян Улан үлкен обалары тас пен топырақтан үйілген. Бұл жерде жерленген ғұн көсемдердің мүрделері өте терең шұңқыр ішіне орнатылған қос қабатты бөрене қималарға қойылған. Тақтай табыт пен бөрене қималар қабірдің бас жағына мал бастарының салынуы ғұндар мәдениетінің тұрақты белгілеріне жатады. Темір ұшты жебелерге сүйік ысқырғыштар қондырылған, белдік қапсырмаларына аңшылық сюжеттер мен зоомофты бейнелерден қыш ыдыста толқынды сызықтар түрінде оюлар жиі кездеседі. Сондай ақ ағаш ыдыстарда, металл ыдыстарда көптеп қолданылады осы оюлар. Ағаш ерлердің ежелгі түрлері пайдаланылған. Ғұн садағының ұзындығы 1,5 метрге шейін жетеді. Жалпы сүйек пластина мейлінше күшейтілген күрделі әрі ауыр садақтың осы түрі жебені сақ садағына қарағанда әлдеқайда алысқа ататын белгілейміз. Осы ғұн садағының ерекшелігі осы да болып тұрады, яғни ол қатты және алысқа дейінгі ату несі бар. Көріп отырғандай осы ғұндардың садақты қалай пайдаланғаны туралы осы слайдтан көре аламыз. Бұл Моңғолия ұлттық музейінде ғұнның садақтарын қайта қалпына келтірген көшірмесі, яғни бұл табылған біз, яғни осындай болған сынды бейнеде қайтадан қалпына келтіреді, яғни осындай болдау деген түрге келтірген. Жалпы Қазақстаннан бастап Қара теңіз бен Дунай Карпатқа дейін тараған 4-5 ғасырларға жататын ескерткіштер ерекше тобы осы кезде ғұндардың ескерткіштері болып табылады. Бұлар негізі қару жарағы мен бағалы бұйымдары, көп бекзадалардан атақты жауынгерлердің қабірлері жиі кездесетін күмбелер болып табылады. Айрықша белгілері, яғни полихромды стильмен жасалған бағалы бұйымдар. Полихромды стильмен жасалған бағалы бұйымдар. Көп бекзадалардың атақты жауынгерлердің қабірлері жиі кездесетін күмбелер болып табылады. Олардан шығыс ғұндарының мәдениетіне жоқ кейін қалыптасқан дәстүрге жатады. Асыл тастар түсті шыныларын орнату, сіркілер, сым кәптеу, яғни бөгетті эмаль және алтын күмістеу тәсілдері қолданып жасалған. Жалпы Қазақстан жерінде де бар, яғни Бурабай, Қарағаш, Қанаттас, Батыр, одан әрі батыс қарай Еуропа жерлеріне көптеп табылады. Жалпы ғұн мәдениеті тән айрықша үлгілер негізінен үлкен обалардан алынады. Ғұн дәуірінің ескерткіштерінен келесі топтары біз Қазақстан, Орталық Азия, Батыс Сібір, Орал, Еділдің оңтүстік өлкелерінде түрлі жәдігерлер мен 4-5 ғасырлардағы Еуропаға барған ғұндардан қалған қабірлер күмбері жатады. Шығыста тарихи ғұн мәдениетінің таза сипатта ескерткіштер бір өлкеге тән емес. Жергілікті қаңлы, үйсін, сармат мәдениеттерінің ескерткіштері тарайды бұл кездер, яғни осы кезге келіп осы Батыс Қазақстан жерінде ғұндар сарматтармен қосылады. Бұларға шығыстық элементтер де қосылады. Кей өлкелерде кең қолды тәрізді аралас сипаттағы ескерткіштер тобы пайда болады. Жалпы шығыстық элементтердің әсіресе қару жарақтарда қыш ыдыстағы жекелеген бұйым түрлерінің ықпалдары да айтуға болады. Жерлеу ғұрпында да өзгерістер байқалады.
кең қол ескерткіштері Шу мен Таластың жоғарғы алқаптарында да ашылады. Олардың кейбірі, яғни біздің батыс Қазақстандарда көп, Ақтөбе жерінде көп табылады, және де оңтүстік Қазақстан Жамантоғай, Шәуешкін, Бөрішер зираттарынан байқайды. Ал біздердің біздің батыс Ақтөбе жерінде осы Сорлақмола қорымынан байқаймыз осы нәрселердің барлығын, жоғарыда айтылып отқан. Сонымен қатар ғұн әсері, яғни Арал маңына да, Жетіасар мәдениетінен Құлажарға, Шығыс Қазақстан, Орталық Қазақстанға да тарайды. Жалпы осы батыс өлкелердегі сайма тайпаларының ықпалы соңғы кезеңге ескерткіштеріне шығыс ғұндар ықпалының қатты тигенінен де байқау болады. Жалпы шығыс ғұн ескерткіштері мен Еуропа варан ғұндарының қатысты ескерткіштерінің арасында тікелей генетикалық сабақтастық ғылымында әлі дәлелденбеген. Кейбір байланыстар тек жекелеген бұйымдардан ғана байқалады. Солтүстік Кавказға, Еуропаға барған тайпалардың мәдени бейнесінде Қазақстан еділ бойын жергілікті мәдениетінің салмағы басым екенін көреміз. Осы батыс Қазақстан жерінде біздер дейтін осы ғұн сармат кезеңіне осы Сорлақмола, осы Ақтасты, Сарытау жерінде табылған қорым және обалардан көре аламыз. Бұл көріп отырғанымыздай ғұндардың полихром стилі ол сақтардан өте ерекшеленеді. Сақтарда көбінесе ант стилі пайдаланса, ал біздерде ғұндарда өзі көбінесе біздер осы полихромды стилді біз байқаймыз. Екінші қарастыратын мәселеміз ол үйсіндер, яғни ол ғылымда көбінесе бізде қазақтың жалпақ тілінде үйсіндер деген атпен белгілі болса, ал бұл кезде біздер ұсын үй деп атаймыз. Үйсіндер ол Қазақстан аумағында ірі мемлекеттік бірлестіктердің бірі. Батыстың өзендерінің шекарасы Шу мен Талас өзендеріне дейін жетеді. Тіпті Қаратаудың шығыс беткейлеріне шейін де жету ықтимал. Өсудің иеліктерінің орталығы іле Шу өзендерінің алабы. Ыстықкөл Қазаншұңқыр болып табылады. Өсудің терминінің мән мағынасы әлі күнге дейін бізге белгісіз. Бірақ олар осы үйсінде қазақтың тарихшылары осы үйсіндердің, яғни бұрын кейінгі үйсіндерге қатысы бар деген мәліметтерді шығарып жүргендер бар. Жалпы үйсіндер үш бөлікке бөлінеді. Ол сол қол, орталық, оң қол болып табылады. Әрбір қолда мұнаскерден болған, өздерінің тарихтан белгілі. Жалпы үйсін дәуірінің ескерткіштері ол ерте темір дәуірінің соңғы кезеңде Жетісу мен оған жапсарлас өлкелерде мекендеген тайпалардан қалған мұра, яғни ол мерзім билеу кезеңі біздің заманымызда 3-ші ғасыр мен біздің заманымыздың 5-ші ғасырлары болып табылады. Қытай жазба деректері бойынша Үйсін мемлекетінің астанасы Чигу қаласы болған белгілі, бірақ археологиялық тұрғыдан ол әлі дұрыс анықталмаған. Үйсін дәуіріне қарасты алғашқы бірнеше обаны 19-ші ғасырдың ортасында Радлов зерттейді, яғни Василий Васильевич, қазіргі Алматы облысы аумағын зерттеген. Мұнда 1920 жылы, яғни Воеводский мен Грязнов Қазақстан солтүстігіне зерттеу жүргізіп, обалардың сипатын жүргізуге анықталған. 1930 жылы Берштам мен 1950 жылы Кушаевтың зерттеулері барысында көне үйсіндер мен ғұн мәдениетін жататын обалардың үлкен шоғырларына ашылып, жерлеу ғұрпын заттық мәдениетінің басты белгілері анықталады. Алғашқы ғылыми теория қорытындылар осы кезге сай келеді үйсіндер бойынша. Ғылымда үйсін дәуірінің ескерткіші үш арнайы топқа бөлінеді. Яғни бірінші ол қаратал сатысы деп аталады. Біздің заманымызда 3-ші 1-ші ғасырларда қант дейтін алғашқы саты, яғни қаратал, қарғалы, қапшағай 3, бесшатыр 2, үңгі қора 1, қызыл еспе, бесшатыр және тағы басқа обалары осыны алдыңғы соңғы сақ кезеңнің ескерткішіне ұқсас келеді. Қорымдарының саны 5-10, кейде одан да көп болатын обалар мен кезеңде көбіне солтүстіктен оңтүстікке қарай тізбектеле орналасады. Бұл уақыт аса көрнекті ескерткіштер қатарына Қарғалыдан табылған көне өнер бұйымдарының жиынтығы жатады. Онда алтын тәтті, жүзіктер, таутеке мүсіндер, сырға көптеген жапсырмалар табылған. Екіншісі ол Жетісу сатысы. Біздің заманымыздың 1-ші және 3-ші ғасырлар обалары саны жаны ең көп болып табылады. Бұған Талғар 1, 3, Бастау 2, Ақтас 7 сынды осы оңтүстік жақтың археологиялық ескерткіштері. Бұл кезеңде обалардың тізбелектері орналасу үрдісі жойылып, ретсіз топтала орналасуы қалыптасқан. Қабірлер жалпы жаңа түрге ие болады. Мүрде жағына бұрынғыға қарағанда көп тип қойылады, яғни 6-7 ыдысқа шейін қойылады қабірлерде. Жалпы сол кезде табылған керамикалық, яғни қыш ыдыстардың түбі көбінесе дөңес емес жайпақ келеді. Үшіншісі ол іле сатысы. Біздің заманымыз 3-5 ғасырлармен мерзімделеді.
Яғни обалардың саны ол кезде азая түседі. Көбіне олар қыстақ қоныстар маңында орын тебеді. Яғни Ақтас 1, 3, Үңгіқора 2, Шолақ жиде 1 қорымдары осы оңтүстік бөліктерде табылған. Осы көріп отырғанда Бесшатыр қорымы. Біздің заманымыздың бірінші мыңжылдық бірінші жартысына жататын ескерткіштері ғұн мәдениетінің әсері біршама анық байқалады. Яғни бұл әсіресе полихромды нақышпен жасалған өнер бұйымдары көптеп табылған теңділік ақтастық қорымдарынан нақтырақ көрінеді. Археолог ескерткіштер деректері көне үйсін тайпалар шаруашылығына малшылық егіншілік бағыттарын бірден дамымаған, сондай ақ қыш өндірісі металлургияны тоқымашылдықтан тас сүйек өндірудің жоғары деңгейде болғанын көреміз. Яғни археологиялық артефактардан біздер. Үшінші қарастыратын мәселеміз олар қанлылар. Қазақ тілінде ол қазақ тарихында, яғни қазақ археологиясында қанлылар деген атақпен белгілі болса, жалпы археологияда әлемдік археология Кангюй атымен белгілі. Біздің заманымыздан бұрын 2-ші ғасырда Қазақстан бірқатар және мемлекеттік бірлестіктер қалыптаса бастайды. Олардың арасында, яғни көріп отырғанымыздай, Кангюй мемлекеті. Тарихнаман ауқымды болғанына қарамастан конгуйлерді зерттелу әлі де қанағаттандырмайды. Бұған әртүрлі интерпретация тудыратын үздік создық әрі қарама қайшылықтан тұратын шектеулі жазба дерек көздері себепкер болып отыр. Пікірсайыс жалпы туғызатын мәселелердің бүкіл тобы осы кезеңге дейін, яғни конгуйлер проблемасы дейтін атаққа ие. Яғни мемлекеттің аумағы осы конгуйлердің оңтүстік Қазақстан, Ташкент жазирасы, жалпы Өзбекстан жақ, Сырдария, Жаңадария, Қуандария, көне сағалар мен Жетісудің оңтүстік батысын бір бөлігін қамтыған кең байтақ жерді алып жатты. Мемлекеттің мейлінше күшейген кезде оған Сусе, Фома, Юни, Ген, яғни Юген, 5 кіші елік, сондай ақ Янцай бағынат, алайда олардың орналасуы әлі шешімін тапқан жоқ. Бұл барлық біз деректерді Қытай жазба деректерінен біле аламыз. Бұл конгуйлердің тайпалары қандай тайпалары құрастырған. Жалпы 20-шы ғасырдың орта тұсында конгуйлердің орналасуы мәселелері жөнінде екі көзқарас болады. Олар конгуйлер Ташкент жазирасына Хорезмге дейін Орта Азиялық қос өзен арасында кең байтақ жерді алып жатты. Бұл теорияны ұсынып отырған Толстов. Екіншісі конгуй иелігі Сырдария өзен төменгі ағысында Аңғардан Ташкентке дейінгі алыпты шоғырланады. Ал байырғы жерлері Сарысу өзенінің орта ағысында Шуға шейін созылып Ұлытау тауларына шейін орналасқан деген пікірді бізге Бернштам береді. Осы екі теория бір біріне қарама қайшы болып табылады. Қарсыластар, яғни бір кездері конгуйлер мекендеген аудандарда археологтар көптеген қоныстар мен қорымдар таба бастайды. Бұл ескерткіштерді Қауыншы, Отырар, Қаратау, Жетісар археология мәдениеттеріне жатқызамыз. Біріншісі, яғни Ташкент жазирасынан, екіншісі Сырдарияның орта ағысындағы Қаратау беткейлерінің Таласқа дейінгі аудандары, үшіншісі Қуандария мен Жаңадария аңғарларынан тән болады. Сонымен бірге Қауыншы және Отырар Қаратау мәдениеті бір бірімен тығыз байланысты болғандығын анықталған. Үш мәдениеттің дамуында алғашқы кезең мәдени байланыстар Қауыншы, Отырар, Жетісар секілді оңтүстіктен солтүстікке қарай бағытталғанын көруге болады біздер. Жалпы біздің заманымызда бірінші мыңжылдық соңында көшпелі тайпалардың жылжуына байланысты осы нәрселердің барлығы, яғни өзінің археологиялық жаңа деректерден біз көре аламыз өзгеріп тұрғанын. Екінші кезеңнің бас кезінде Жетісар мәдениетінде Сібір, Тува, Моңғолия, Заттай мәдениеттерінің элементтері айқын байқала бастайды. Мұнда жаңа этникалық топтардың келуіне орай Жетісар халқы Сырдарияның бойлай жоғарыға жылжиды. Яғни ал Отырар, Қаратау мен Қауыншы мәдениеттерінің өкілдері батыс Ферғана, Соғды, Бұхара мен Хорезмге жылжи бастайды. Үшінші кезеңде барлық сырдариялық мәдениеттер және Ташкент жазирасы арқылы Жетісуға созды ықпалы күшейе түскені байқалған. Осы уақыттарда Қаратау мен Сырдария орта ағысына түркілердің келгендігі және олардың Жетісар халқын Сырдария мен Амударияның төменгі ағысына қарай ығыстыра бастағандығын байқаймыз біздер. Бүгінгі ғұн және үйсін қанлы мәдениет археологиялық ескерткіштер бойынша лекциямыз осы.